Ақтөбеде Центрофинанс қаржы пирамидасының басшысы 6 жылға сотталды. Небәрі 3 ай жұмыс деген бұл ұйым 200-ге жуық адамды сан соқтырған. Олардың жалпы шығыны 1 миллиард теңгеге жуықтайды. Ең аз деген салым 100 мың теңгеден басталып, ең көбі 12 миллион теңгеге жеткен. Қомақты табыс табуды уәдеткен қаржы ұйымы қымбат көліктерді сатып алып, сатумен айналысқан. Азаматтарда осылайша алда барбаған ұйымның басшысы бүкіл шығынды қайтарады, ал кейбір автокөліктерге қатысты даулы мәселелер азаматтық сотта қаралады. Признать виновным Томина Берика Болатаевича. Томин Берик Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 217-ші бабы 3-ші тармағы 2-ші бөлігімен қарастырылған қылмысты жасаған үшін кінәлі деп танылып, оған 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Ол 7 жылға қаржылық ұйымдарға басшылық ету құқығынан айырылсын.